Әлемдегі ең ыстық аймақтардың бірі Сахара шөлінде осы күндері ультрамарафон өтіп жатыр. Шара ұйымдастырушыларының айтуынша, биыл құмдағы марафонға 1000-нан астам адам қатысуға ниет білдіріпті. Екінші кезең қорытындысы бойынша ерлер арасында мароккалық ағайындылар жеңімпаз атанса, бұрымдылардан испаниялық Рагна де Бац топ жарған. Мароккода марафон 1986 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Жарысқа қатысушылар 250 шақырым жерді жүгіріп өту керек.